Замза, менде жоқ, менде мамашка мен папашка ғана ғой. Блин, іздеп таппай жүрміз. Тойхананың арт жағын қарадық, кухняны қарадық. Сөзін сөйлемеңіздерші, мама. Осы бала ұқсап еркелетесіз де жүресіздер әліге дейін ше. Жүрістері мынау, басын ала алмайды ғой әлі күнге дейін. Замза, сен қайдасың? Қайда кетіп қалдың? Ләйланың машинасымен жүрген шығар десек, оған мінбепсің ғой. Сен қайда жүрсің? Ай, қасқа, мен басқа газельге мініп кеттім. Ал білмеймін, бәсе, түрлері бір түрлі, бәрі маған таңқалып қарайды. Қасқа, бұларға не болған десем, басқа газельге мініп кетті. Бірақ жақсы адамдар екен, жаным ырза болдым. Ішінде бір апай бар екен ше, бес бала шағасымен бір өзі бес жерде жұмыс жасайды екен. Жаным сол, жаным ашып кетті да. Ана құдалықта сыйлаған алтынды таға салдым сол кісіге, бар емес па, иә? Ана жерде бар ғой, сіздердің ана көңілдеріңізге қарап үндемедім. Қазір үйге барайын, ісім солармен болсын. Блин, Замзаның ше, үйден шығып кетсе, келгені проблема ғой уже. Капец, как всегда. Оның өмірге келгенінің өзі проблема ғой. Папа, ренжімеңізші, мама. Ше, қайда жүр енді? Не болса, соны үйде бар ғой, сол нәрсенің бәрі үйде бар. Апырып жапырып түк көрмегендей алады. Ей, алдыңда ғана билеп келе жатқан едің ғой, сені сүйреп болды деп бәрі кетіп қалған, бір өзің билеп жүрсің, қасыңда ешкім жоқ. Саған анау тұр деп айтқан едім ғой, ақ спринтер ғой, біздікі ақ спринтер. Әй, білмеймін ғой, білмеймін ғой, сол билеп келе жатқан ғой, сол билеп билеп, ай, мініңдер, мініңдер, болыңдар, болыңдар дегенге, қасқа, құрсын, ана тойхананың персоналдарын тарататын газельге мініп кеттім ғой мен. Соның ішінде жүрмін. Бір қарасам, миларын ашқан байғұс қасқа. Енді келе жатсың ба? Иә, мен күтіп тұрмын, жаңағы айтқан жерде күтіп тұрмын. Сен алып келе жатыр ма? Күтеміз енді. Ләйлә ұрысып жатыр қазір, быт шытымызды шығарады үйге барғасын. Е, Замза, сарықтап келе жатсың ба? Если что, жду, чай қойып қойып обещала. Атаңның басы сарқыт. Ана пакет, басқа пакет шатастырып алып кетіппін. Қасқа, ана Гүл бар емес па, ана итіне жинап отқан мусорын алып кеттің ғой. Ашып қалсам, өлә, ұялып өлгенде, ішінде сүйек саяқ, мусор, ана помада қызыл пакеттер жүр, крышка жүр. В общем, мусор тастап кеттім бәрін. Қаяқтың сарқыты жау. Қыздардың ғажабы, hey! Пейілдері мақтадай, жүре алмаймыз мақтамай, тіл көзіңнен сақтағай. Гүл әпшем ау, гүл әпше, бақытты болып жүр, әпше. Ты красавица.